цифрландыру халыққа қызмет көрсету орталықтарында қызмет көрсету саласында кенінен әсер етті. 2021 жылы 26 қазанан бастап Таразда бірыңғай байланыс орталығының бөлімі жұмыс істейді. Бүгінгі таңда бұл азаматтарға үйден шықпай-ақ олардың мәселелерін шешуге маңызды көмек болып саналады. Бұл бөлімде қашықтан қанша мемлекеттік қызмет көрсетіледі? Тұрғындардан келетін қоңырауларды күн сайын қанша оператор қабылдайды? Ең жиі кездесетін сұрақтар немесе өтініштер қандай? Бұл сұрақтардың жауабын арна тілшілері анықтап қайтты. Бірыңғай байланыс орталығы бұл халыққа мемлекеттік қызмет көрсету мәселелері бойынша ақпарат беру жөніндегі жұмысты қамтамасыз ететін ақпараттық анықтамалық қызмет. Бұл ұйымның бөлімі біздің облыс орталығында да бар. Азаматтардан қандай қоңыраулар жиі келеді? Бұл туралы бөлім басшысының орынбасары баяндады. Бөлімде штат бойынша 99 оператор жұмыс атқарады. Олар айына 100 мыңға жуық қоңырау қабылдау арқылы мемлекеттік қызметтер бойынша кеңес береді. Бөлім 3 сектор бойынша жұмыс жасайды. Оның бірінші секторы телефония, яғни телефония арқылы азаматтар өзінің мемлекеттік қызметтер түрі бойынша кеңес алады. Сонымен қатар белгілі бір санаттағы азаматтар үйге шақырту арқылы мемлекеттік қызметтерін алу үшін өтініш қалдыра алады. Екінші секторымыздың аты ол БМГ. БМГ ол азаматтарды мобильді қосымшаға тіркеу арқылы бейне кеңес арқылы мемлекеттік қызмет түрлеріне кеңес беру. Яғни азаматтар өздері қоңырау шығару арқылы бейне кеңес алады. Үшінші қатар, сонымен қатар мемлекетімізде ең ірі пилоттық жобалардың бірі халыққа қызмет көрсету орталығының мобильді қосымшасы арқылы 25-38 мемлекеттік қызмет түрін онлайн түрде алады. Бұл бойынша ең танымалды қызмет түрлерінің бірі ол ЭЦК-ны қашықтан алу және әлеуметтік төлемдер. Естеріңізге сала кетейік, 14-14 номеріне қоңырау шалу тегін және барлық ұялы байланыс операторларының пайдаланушылары үшін де, қалалық телефонның қоңырау шалушылары үшін де қолжетімді. Аялым Шайсилова, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.